Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Күллі мақтау әлемдердің Раббы Аллаға тән. Ол адамдарды жер бетіне сынақ үшін жіберді. Оның басқа салған әрбір ауыртпашылығын көтере білу адамгершілігімізге үлкен сын. Бұл өмірде біреу бай, біреу кедей, әсіресе ата-анасының жағдайы төмен болуы әр баланың арманына сау болатыны өкінішті әрине. Осынау дамыған 21-ші ғасырда егер бала қандай да бір спорттық үйірмеге қатысқысы келгеннің өзінде оған қыруар қаражат керек. Кейбір ата-аналар баласына спорттық арнай киімдердің өзін алып беретіндей жағдайларының болмайтыны жасырын емес қой. Ал енді бала қалаған спорттық болсын, басқа үйірмелердің ақысын мүлдем айтпай қояйық. Осындай қолдың қысқалығынан қаншама талантты балалардың өнерлері шыңдалмай қалып қойып жатыр. Бірақ кейбір спортқа деген ынтасы жоғары балаларды олардың тұрмыстық жағдайы да тоқтата алмайды. Мысалы, филиппиндік тұрмысы төмен отбасында тәрбиеленген 11 жасар Рая Буллас есімді қыздың басынан өткен оқиға талай жас өспірімге күш қайрат беруі тиіс. Заманауи тілде айтқанда мотивация береді. Әрі өмірлік сабақ алуға тұрарлық оқиға. Филиппиндік Евой қаласында тұратын Рая ата-анасының тұрмыстық жағдайының төмендігіне қарамастан, кішкентай кезінен спортпен айналыса берген. Ата-анасының оған қарапайым кроссовка алып беретіндей жағдайларда болмаған. Ал 11 жасар Рая ол үшін ата-анасына еш шағымданбай, өзінің сүйікті спорты жеңіл атлетикамен айналыса берген. Арнайы жаттықтырушыларға барып, кәсіби түрде дұрыстап жаттығуға жағдай келмеген соң, аяғына ескі етіктерді аутаста аралап жүгіріп өз бетінше дайындала берген. Оның бұл әрекетін құрбы-құрдастары келе кетіп, бос әурешілікке балап мазақ ететін еді. Құрбыларының мазағына бола Рая еш намыстанбаған, оларға күліп қарап өз ісімен айналса беретін. Тек жарыстарға қатысып өзінің мықтылығын дәлелдеу үшін арнайы үйірмелерге жазылу керек еді. Ал Филиппинде үйірмелердің барлығы ақылы. Рая үйірмеге жазылу үшін ата-анасының ақысының жетпейтінін түсініп, жаттықтырушымен өзі сөйлеседі. Жаттықтырушы оған аяушылық білдіріп, тегін қатысуына рұқсат бергенімен, спорттық арнайы киімі жоқ Рая ата-анасын ұялтпас үшін үйірмеге көп бармай, өз бетімен көл жағалап, жалаң аяқ дайындала берді. Ақыры республикалық жарыс ол тұратын қалада өтетін болды. Жарыстың басқа қалада емес, Рая тұратын қалада өтетіні ол үшін үлкен көмек еді. Егер басқа қалада болғанда, жол ақысын төлей алмай, бара алмай қалар еді. Жаттықтырушы оның спортқа деген ынтасын бағалап, жарысқа қатысуына рұқсат береді. Тек үйірменің атынан оған ешқандай спорттық киім бөлінбеді. Ата-анасы баласының бетін қақпайық деп, соңғы тиындарын теріп, қызына арнайы футболка мен шорты алғанымен, кроссовка алуға қаражаттары жетпей қалады. Бірақ 11 жасар Рая кроссовка киім жоқ, енді қалай қатысамын демеді. Аяғына кардоннан қиып, кроссовка жасап алған. Әр башпайларын жеке-жеке кардонмен орап, тіптен ол фирмалық логотип Nike деп жазып алады. Осы кардоннан жасалған аяқ киіммен жарысқа қатысып қана қоймай, бірінші 400 метрлік қысқа қашықтықтан бірінші келеді. Артынан еш демалмастан 800 метрлік қашықтыққа қатысып, ол жерден де бірінші келеді. Бұл жеңістеріне қанағаттанбаған қаршадай қыз 1,5 шақырым қашықтыққа жүгіріп, ол жерден де бірінші келген. Аяғына кардоннан жасап алған кроссовка киіммен 11 жасар Рая 3-1 алтын медальді ұтып алған. Жарысқа келген Филиппин елінің барша көрермендері кедей қыздың мықтылығына бас иген. Жергілікті журналистер оны фотоға, видеоға түсіріп, Раяның кардоннан жасалған аяқ киімімен 3-1 орынды ұтып алған жарыса жазып жатты. Раяны таныған барша филиппиниктер қызың тұрмыстық жағдайына қарамастан, спортқа деген сүйіспеншілігіне разы болып, қаршадай қызға көмектескілері келіп, оның жаттықтырушысына хабарласады. Тіптен тек филиппиндіктер емес, әлемдік үлкен спортшылар да Раяның жағдайына қанық болып, оған көмек қолын созған. Жаттықтырушы Раяның отбасының атынан арнайы шот ашып берген. Қайырымды жандар қаржылай, киімдей түрлі көмек көрсете бастайды. Тіптен арнайы үлкен сауда орындары қызды арнайы шақыртып, оның қалаған аяқ киімін алуына мүмкіндік беріп жатты. Раяны көрген кісілер оны жұлдызға балап, қызбен фотоға түсетін. Қаршадай қыздың оқиғасы Nike компаниясына да жетіп, Nike компаниясы Раяға және оның інісіне арнайы фирмалық кроссовкаларын тарту етеді. Осы оқиғадан кейін Раяның кедейлігін мазақ етіп күлген құрбы-құрдастары барлығы кардоннан аяқ киім жасап киіп, оған қолдау көрсеткен.
әрі Раяның арқасында әлемдік спорттық ұйым Филиппиндегі спортпен айналысатын тұрмысы төмен балаларға жыл сайын қаржылай көмек көрсетулеріне уәде береді. Дәл осы әлемдік спорттық ұйымы кейін Раяны қандай елді мекенге жарысқа бармасын, бар шығындарын төледі өз мойындарын алған. Халықтың үмітін ақтаған Рая азиялық бірнеше жарыстарға қатысып, жүлделі орындар алады. Ол күні бүгінге дейін спортпен айналысып, жарыстарға қатысып жүр. Дәл осы оқиға көп нәрсені бізге түсіндіріп береді. Егер спортпен болсын, қандай да бір өнерімен шын қалап айналысқыңыз келсе, адамға еш нәрсе кедергі болмауы тиіс. Тек адамның өзінің өнерге деген жігері, ынтасы болса болғаны. Бұл оқиғадан әркім өзінше сабақ алсын. Ал біз сіздерге сабақ болар оқиғаларды жеткізуден еш шаршамайық. Сіздер үшін мағыналы видеоларды жасау бізге үлкен шабыт сыйлайды. Алла қаласа, қандай қиындық болса да, бұл ісімізді еш тоқтатпай, сіздердің қолдауларыңызбен ғажап пен сұмдық арнасының көрерменін 1 миллионға жеткізсек деген арман мақсатымыз бар. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.